Төлеген Өмірзақұлы. Адасушылардың бетін бер қаратуда қолданылатын әдебиеттер бар. Ерекше айтып кететін бір мәселе бар. Оңалту жұмыстарында өте үлкен көмек. Бұл барлығыңыз жақсы білесіз, Орта Азияға танымал болған Мұхаммед Содық Мұхаммед Юсуф деген кісінің «Уасатия» деген кітап. Осы кітапты 5000-6000 данасын сатып алып, әуелі өзіміз терең оқып, зерттеп, ол жерде беріліп атқан негізгі қайнарлар, расында сол қайнарлармен жараса ма, жараспай, әбден анализ жасап, осыдан кейін осы кісінің кітаптарын ұсына бастадық. Әсіресе түзету мекемелерінде. Түзету мекемесіндегі адам отыр, ол адамға продукт алып келсең, ақпарат алып келсең, ол адам оқиды. Ал енді бос сандықта жүрген азаматтарға кітап берсеңіз, көбінесе соңына шейін 400 беттен тұратын кітап соңына шейін оқып шығу олар үшін кішкене қиындау. Астарын фломастермен сызып бір-екі мәселені көрсетесің, осы нәрсені оқиды. Осы кітап өте үлкен көмек. Яғни шынын айтуымыз керек, осы кітаптың салдарынан 100-ге жуық азамат өзінің дұрыс емес көзқарасты жүрген, исламның шын мәнді уәсат, орта жолды ұстанудың діні екендігін, және бұл кісінің ерекшелігі бір адамды жақтап, екінші бір адамды даттап мәселеде жоқ, өзі сол ұстанымда кітап жазып отқаннан кейін өзінің берілген аяттарында, хадистерінде, түсіндірмелерінде өте керемет орта жолды ұстанатын кісі. Ешкімді нәпсісіне тимейді, ешкімнің көңілін алмайды. Осындай дәрежеде осы кісінің кітабынан көбінесе, осы кісінің методикасы бойынша көбінесе жұмыс жасаймыз. Нәтижесінде, яғни осы методика бойынша жұмыс жасаған бағыттың 80%, 80%-ға жуығы нәтиже береді. Бұны үлгі ретінде орталықтарға бердік, басқа азаматтармен бөлістік, басқа облыстарда бұл кітаптарды сатып алып жұмыс жасаған жайлар болды.